Ассалому алейкум, күнді бізбенен бірге қарсы алып атырған заманласылар. Ассалому алейкум, басланған күн әр біріңізге бақыт, әумет, табыс алып келсін. Бүгінгі күнге жобаластырған істеріңіз өзінің жақсы нәтижесін берсін деген тілекпенен көрсетуімізді басылаймыз. Мархамат, тамаша едің. Көрсетуіміз дауым етеді әлізер. Бүгінгі мейманымыз көпшілікке жақсы таныс инсан. Қарақалпақ мемлекеттік жас тамашагерлер театрының директоры, Қарақалпақстан Республикасына минеті сіңген көркем өнер қайраткері, драматург Полат аға Айтмұратов. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, құрметті отандастар. Әлбетте, бүгін мен Полат аға жаңа күн басланып отыр елімізде. Басланып жатқан жаңа күн сізге һәм бізді тамашалап отырған замандастарымызға бір әуметті күндердің бірі болсын дейміз. Әдетте палатаға таңды қалай күтіп аласыз? Мен бүгінгі советлесімізден алдын республикамыздың диқанларын, халқын азанда ерте тұрып, кеште кеш қайтып, үлкен Балинт қырманға
үлесін қосып отырған дейқарларға Армасын деуден басылағым деп тұрыпты. Жылай жайып. Ал өзімізге келсек, хақыттанам, кеше қанды қандай жұмақладық, бүгін күнді қандай неде бағдарлымада басылаймыз, орланбай қалған кешегі тапсырмалардан, алдымызға қойған вазифалардан нелер қалды. Әсіресе біздер енді көркемөнер қайраткерлері, театр, дөрі жаматы, спектакльдеріміз құрамалы болады. Бір адам істемейді өйлі көпшілік, мәселен, драматург, режиссер, композитор, художник, балетмейстер барлығы бірге істегеннен кейін кеше қойған спектакльдің, емесе қойылайын деп отырған спектакльдің алдында тұрған вазифалары, жіберілген кемшіліктер соларды түзету бойынша ең бастысы сол алдыма қоятын мақсатым сондан бастаймын. Бүгін не деп тапсырма беремін, нені контроль етемін. Қайткенде халыққа жақсы спектакльдер көрсете аламыз, қайткенде халықтың көңілінен шыға аламыз. Әсіресе бізде жастар тамаша өнер театры болғасын мектеп оқушылары, жастар, ересек адамдарға да өзіміздің репертуарымызға соларға сай етіп сөйлеуге әрекет етіп жатырмыз. Бұл мақсатты орындап жатырмыз деп ойлаймын. Қуанышы жері Аллаға шүкір деп өзіміздің сүйген кәсіпті еліп отырғанымыздан қуанамыз. Мен әрдайым өзімнің кәсіпкерлеріме айтамын, сіздер шүкірлік етің. Адамның бақытлы болуы үшін тек мәселен қожалы, семьялы болу, айтайық, перзентлі болу, шаңырақ ие болу, басқа да дүниемалы артыру жеткіліксіз. Оның өзінің сүйген кәсібі ол толық бақытлы бола алмайды. Соның үшін сіздер мемлекеттің театрында істеп отырсыз. Мемлекеттің мәселен бюджет тарапынан сіздерге айлық беріліп отырып, сіздерде өзіңіз кәсіп таңдағансыз, кәсіпті оқығансыз. Мінекей осындай кәсіптің иесі болғаныңызға, осындай таза театрда істеп отырғаныңызға шүкірлік етіп қуанын, барлық жүрегіңіздегі мехріңізді берін, халыққа қызмет етін. Көпшілік бар жерде әрқилы нәрселер болады, біреудің артынан біреу айтады және нашүкірлік қылады. Оның бәрі жолдың ар жағында қалсын, майда сөздер. Театрға келгеннен кейін, театрға келгеннен кейін халыққа қызмет ететін болғансын, бір не дейміз, бір аппақ құстай сілкініп келу керек деп айтамын да. Палатаға театрға кіріп келген инсан сол таш үшін, тұрмыстық таш үшін сол гардеробқа киімі іліп кету керек. Бәрекелді. Әлбетте өзі театр тұрмысында сондай сөз бар, театр бешелкіден бастанады дейді. Себебі театрға келгеннен кейін барлық таш үшілерді сіз айтқанда ұмытып, өзіңнің алған рөліңді жаратып жатқан образ үстінде ойланып, істеп, сахнаға шыққан уағындағы мәселен ол өзі емес, сол сахнадағы ойнап отырған образыменен жасау керек ол. Сонда халықты сендіре алады ол. Біз білеміз, міне кішкенелігімізден сүйінші спектаклін көріп өскенбіз кішкене жас әулет уәкілдері. Сізді сол сөздері, мысалы сол спектакльдің сөздері бізге ят болып кеткенде, бір қызық өзі, бір комедия жанрынан зор спектакль болып шыққан. Осы драмалық шығармаларыңыз хақында сөйлетіңіз болса. Яғни Полат аға, мысалы әзір сіздің пікіріңізге қосымша қалып айтсам, бүгінгі драмалық шығармалардың халатына бір ұсы тараудың қанеге сипатында бақаңызды да білгіміз келеді, да? Әлбетте, ақиқаттанам театрдың тек арғы азығы драматургия болып есепланады. Егер жақсы пьеса болмаса, жақсы шығарма болмаса, жақсы спектакль дөрілмейді. Жақсы спектакль дөрілмегеннен кейін ол жерден тамашагерлер театрдан көңілі суиды, театрдың өзінің қалғалында салмағы пәсейіп кетеді. Соның үшін жақсы шығармалар жаңағы театрдың құнын көтереді. Бұл қазіргі күннің драматургиясы ақында айтатын болсам, сол драматургияны арбарадыр бойынша мінекей президентіміздің тек қана драматургия емес, театр өнерін, көркем өнерді арбарадыр бойынша қарарлар шығып жатырыпты. Үлкен имканиятлар тудырылып жатырыпты. Солардың бірі міне сені жырлаймыз замаллас деген фестиваль бірінші мәрте Қаралбақстанда биыл өтті. Бәрі сол үкімет басшыларымыздың театр тарауын араваждандыруда, сол драматургияны көбейтуде, драматургияның қатарын көбейтуде істеп жатқан әжелер, соның үшін осы үкіметтік дәрежеде өткен фестиваль жүзі жоғары дәрежеде өтті. Енді бәрібір айтамын, бүгінгі театрлардың ең ақсап жатқан, ең әзір жері драматургияның әзірлігі, жетіспеушілігі, жоқшылығы десек болады. Себебі драматургия қиын тарау, қиын жанр бұл. Драматургия бұл енді сахнаны терең білу керек. Мизансцена дегенлер бар, олардың өздерінің бір өзіне тән машақатлары бар, соларды драматург көз алдына келтіріп
жазу керек, сонда ұзын сөздер сахнаға сыймай кетеді. Актерлерді нақманақ айтатын сөздер керек, сахнада көбірек әрекет керек. Мәселен, Шекспир не үшін өлмейді, ол соның барлығын көз алдына келдірген, әр дәуірде де оның темасы өлмейді. Соның үшін драматургілерді көбісін, көбірек біздер шақырамыз, спектакль театрларымызға көбірек пьеса берсін, халқымызға азық болады, үлкен тарих болып қалады, театрдың рауажылығына өз үлесін қосады. Енді сүйінші мәселесінде сіздің бір сауалыңызға, ақыттана мен өзіме уақытта жас жігіт едік. Мен ол спектакльден ұтқан жерім бір нәрсені ойлаймын, қазіргі күнде Қарақалпақ халқының милли менталитетін көрсетеді ғой сол мына жаңағы. Тұрмыста өзімізбен бірге жасап жатқан адамдардың тағдырын, солардың айтар сөзін, айтатын басынан кешетін уақияларын сәулелендіргенім үшін ол спектакль табысты деп ойлаймын. Ам өзім сол қуанышыма көбінесе сол спектакльді драматургияға үлкен қадам басқаным сол спектакльдің болғандығын үшін. Одан кейін бір Олған спектаклім Ташкент театрларында, өзіміздің театрда, Қуыршақ театрында, сені Күләйміз замандаш фестивалының бірінші фестивалында со талапталған ұржаудың спектаклімізді ол екінші орында алған. Оның кейінгі фестивалында Арзулар қанатында деген спектаклімізді біздің жастамын шөгілі театр сахналастырды. Олам үспілермен аял ақында, келін ақында олам сондай. Сыйлықлы орынларды алған, енді олардың бәрі болып өтті, енді біз оны айтпай, енді келешекте бір жақсы жақсылар бап, жақсыларды, қазір жақсылар... Заманға сайырамыз. Заманға сайырамыз. Қазіргі жақсылар жаңағы бұрынғы көне затларды, ямаса жасалма затларды көтермейді, қабілетпейді олар. Олар интернеттен көріп отырыпты, телевидениеден, қанша каналлардан, қанша спектакльлер көріп отырып, уақиялар, кинолар көріп отырып, дүнияның жаңалықларын есіп отырыпты. Айтпақшыма оларды өзіңнің арзан затыңменен таңқалдыра алмайсың, оған көп іздену керек, көп оқу керек, сол жастармен бірге жасау керек, сол жастардың дәртін, сол жастардың қуанышын, сол жастардың арзулары менен жасап, соларға керек затты істесең, мен ойлаймын театрымыздың әр күні зрительдері жоғарыда жүріп көріп, өзінің бағасын беріп, театрға әдетленіп келуге сонда жақсы жолдарға барады деп ойлаймын. Жақсы спектакль болса, жастар әлбетте көреді, әм өзінің бағасын береді, әм оны тәсірленеді деп үміттенемін. Спектакльдеріңіз хақында айтып жатырды, әзізкерлің енді осы орында Полат аға Айтмұратовтың қалеміне тиісті спектакльдерді біздің телеканалымыз архивінде сақланған. Міне солардан үзінді тамаша етсек, соң сөйлесімізді давам етеміз. Рахмет. 5-6 жылдан бері ауылдан тысқарда жүріп не біткен? Ондаған образдар жарасын. Тағы. Аға, айттым ғой, образдар дөретін. Қане сол дөреткен образын, қане? Жеуге бола ма? Киюге бола ма? Міне, аға. Міне, ол аға. Ей, келе болмаған, келе болмаған. Сен қатарлы ауылдың балалары үйлі жайлы қожалықлы болды. Анау, Асан кәлдің мұрын боқ боласын мұсыме. Ол, саған күнді жалдық келеді құны. Жөйе, еші әбіл шығайып кейісті. Ал енді көр, ауылдың мүне деген бас бұғалдыры, әр нұрдында батпан самал, астында машын, әкесінің тазбасын жалдыра деп қойды, күнірі қалаға барып қойтады. Аға, аға, машина, үй жай, адам жет алмайды, арман емес қой ау. Үйлі жайлы қожалықлы болып адамыңлар мені мейді? Не үшін адам дүния келеді? Үйлі жайлы болу үшін, халқына адал қызмет ету үшін дүнияға келеді. Аға, адам дүнияға машина үй жай үшін келмейді, аға. Бірақ, мынандай халқына қызмет ету, адам арманларының ең биік шыңы дегеніңізге аға бүткілі қосылам. Сенің жәрің сондайдан келе береді. Студиямызға келген һәр бір дөретуші инсаннан, һәр бір мейманды біздерді қызықтырады да, дөретуші инсанлардың балалық уақытлары қандай болған, бәрібір біз һәм халқымыз қызығады. Сіздің балалық уақытларыңыз қандай тәрізде өткен, республикамыздың қайсы аймақларында өсіп қамал тапқансыз? Жас өткен сайын адам ақиқаттан балалыққа қайтқысы келе береді деген балалық алтын дәуір. Балалық уақыттағы сәл нәрсеге қуанып, таңның атуы, күннің батуы,
күн давамында ойнап, шомылуларымыз, балалармен бірге жүрісіп жүрулеріміз, кеште малдың алдына шығуларымыз, азында мал қосып, балалармен ойнап, еш қайғы уайымсыз өткен күндеріміз ең жақсы күндер деп ойлаймын. Ташүшсіз күндер. Ташүшсіз. Енді әр дәуірдің өзіне сай ташүші, бақыты, қуанышы болады. Енді балалығым ақиқаттан біздер со балалығымыз ауылда өсті, біздің әзірге Шымбай районының Тазғара ауыл қаралар жиыны. Үшінші ауыл деп айтылады ауылымызды, Тазғара бойлары. Біз қатынайтын мектебіміз үйден 6 километр ұзақлықта тұратын еді. Сол мектепке әр күні баратын едім асыр. Барып, сол класта отырып, күннің суығында болама, жаңыз бәрдің самалында болама, жібек сабағында. Жүді бақытлы өтті. Оқуға, кітап оқуға жүді құштар болды. Біріншіден сол көркем өнерге қызығушылығым сол балалықтан басланған, біздер үйде үш ағайлы ұл өстік. Үлкеніміз журналистикаға оқуы бар еді. Ажағам, ортаншы ағамның художник әзір күнді. Мен сол тарауда... Драматургия тарауында. Драматургия негізі бітірген, өзім театр әмсігірешілігі үшінің актер бөлім бітіргенмін. Сөйтіп, үшеуіміз үш бойдақта ойнайтынды кішкентай бауымызды, үйде. Үлкен ажағам журналист, ортаншы художник сөйтіп, сол қосықты айтатынды. Дүрі түшілер. Одан кейін мектеплерде де сонда көрікларға қатынастық. Сол менің өмірімнің мазмұнына айланды сол ақаттанам, сол көркемелер қарау. Мен бұндан жүді бақтиярмыз деп ойлаймын. Жүді әжейіп. Енді Полатаға достық хақында да бір сәубетімізді дауам етсек, сол балалықтағы достарыңыз, қазіргі уақыттағы достарыңыз. Себебі сіз достарға байланысы болған драматургиялық жанрларда да бір қалем тербеткенсіз, сондай сценарийлер жазғансыз. Достықтың жолы жүді ауыр. Мені туысқаларың көрсесең, туысқаларың ұзақта болса, сағынып көрсесең, жақында болса да көрсесең. Бірақ әзірақ өкілесең, тез тарқап кетеді, нетеді ол өзі алдына. Бірақ достықтың жолы жүді ауыр болады. Туысқаларының енді достықтар қапелімді сатыпам кетеді, оң достықтар болады. Артыңнан жаңағы өсек айтатын достарым болады. Құраймақ айтқанда, жанымды берейін демесін саған, берсе айтпай берер бір досым болсын дегендей, сондайын садық достар болады. Негізінде, инсанның өзіне байланысы, инсан өзі қалбі таза болса, өзінің жүрегі бір мейірбан болса, өзі достарға мехір көрсетсе, әлбетте мехір табады ол. Досты, әр бір адамның өзінің досты бар. Достардың ішінде ең жақын достығы бар дегенім бар. Бірақ мен ойлаймын, дүниедегі ең жақын инсан бұл достың болып есептеледі. Полатаға қайсы бір сценарист айтқан еді да, мен әр бір шығармамды жазып атырған уақытта сол қаһарманменен біргелікте соны атқаратын актер да көз алдыма келеді деп. Енді бұл сол сценаристтің пікірі. Сізде қалай болады сол қаһарманды көз алдыңызға келтіріп жазасыз ба? Актердің менен бір керекте? Жүді жақсы сауал. Мен соны көп уақытлардан бері сол жазып отырғанда да ойланатын едім. Бірақ сауалды әзір есі отырып па? Әр бір драматург, бағана сөзінің басында айтып өткенде, драматург сахнада болатын уақияны көз алдына келтіріп, солармен бірге жасау керек. Енді бұл актерлардан көз алдына жасайтын болса, мысалы әзір Милли театрымыз, Өзбекстанның Милли академик театрында «Бивалар» деген бір спектакль бар, Арна Ярашеваға арнап жазылған. Ол көз алдына актрисаны көріп жазғанда оның авторы. Бұлам сонда бұл жазған шығар, мәселен біздер атақлы комик актерім Шамрат ағаны көз алдымызды келтіріп жазылатын еді, мәселен «Сүйінші» спектаклін сөйтіп жазғанмын мен. Мен өзімнің жеке пікірім, жүрек мына нәрсені жазып отырып, мынадан шекленбе, мына актерларды көрдім, мына сөз не қыл дегенге бойсынбайды ол. Жүрек айтқанды қымай кетеді ол. Сол айтқанды қымай кеткен жаққа бару керек. Сонда бір халықтың кеуліндегі, халық күткен, бұрын көрілмеген бір жаңалықларды, бір сөздерді, уақияларды, керек болса бір не дейміз, бір драматургтер жазбаған пьесаларды сахнаға келуіне пайда болады ол. Сонан кейін бұл өлмейтін темаға айланады. Маратонын жазып, мынадан мынадай мынадан берман шығып кетпеймін деген ол сөз қате болады. Бірақ ол сценарист, бақытлы сценарист, актерларды көз алдына келдірген болса, демек оларды көп сөйлеттірмейді, көбірек әрекет еттіреді, зият затларды істетпейді. Әм соған сай образлар жаратады деп ойлаймын ол драмадан. Лекін қайткен жағдайда ол драма болсын, ол поэзия болсын, ол жан
роман болсын, бәрібір көңілден, жүректен үлкен армандар менен жазу керек. Сонда бір жақсы шығарма дөрет деп ойлаймын. Полата осына жетіскерліктерге ерсуде әлбетте ұстазының орны өз алдына деп айтамыз. Жақыласып қалған сол ұстаздар, мұғалімдер байрамы бар. Өзіңіздің ұстаздарыңыз туралы айтып берсеңіз. Дүниедегі ең ұлы кәсіп мұғалімдік кәсіп деп ойлаймын. Менің бір досым болсын деген сериалда мен қаһарманымды мұғалімдер шаңырағы қылып қойыппан. Мұғалімдер өз ата-анаң менен теңдей. Бала кезімізде біздерге мұғалімміз қыдырып кетсе үйге жүгіріп тұрып шайтайсыз деген, сонда бақытты санайтын кісі мұғалім келді үйге дейтін. Сонда құрметке ие еді. Президентімізге мыңдаған рахмет, мұғалімдеріміздің қадір қымбатын көбейтіп отырды. Мінекей мектептерде сауатқарлықты қанша рауаждандырып отырды. Үлкен имканиятлар беріп отырды. Мен ұстаздар байрамы алдында біздің театрымыздан бір үлкен программа істеп отырмыз, ұстаздарға арналған. Соған әлбетте шақырып қаламын театрымызға келген ұстаздарды. Ұстаздарды ең жаңа айтып өткенде ұлы кәсіп иесі ретінде, бұлар манави азық береді, сауат береді, көзіңді ашады, инсанды қалыптастырады бұлар ұстаздар. Сонда үшін ұстаздарым атаң анаң қандай болса сонда бақаға тең, әр дайым Ибраимаға айтқандай, міне өзімнің сөзім, әр дайым ұстаздар алдында басымызды иіп тәзім етеміз. Ұстаздарымыз аман болғай деп тілейміз. Неше Ибраим ағалар, неше Төлек ағалар шыққай дейміз, ұлы ұрашылар, ел басшылары оқытып отырып тәзі сол халқымыздың ертең келешегіміз сол әулет қой. Сол әулеттен шығады ертеңгі ерекшеліктер. Президент мектептері пайда болады. Ол мұғалімдерге үлкен көнетлер ажыратып отқанда жаңағыда айтып өттім ғой. Мында бір рахмет. Өзімнің мұғалімдеріме келсем, хаттанам өзім мама айтып отырмыз, кішкентай баламызға мұғалімдер келсе үйге байрам болып кететін еді. Менің жақсыларға жақсы емп деген мұғалім болды, школ мектептің директоры, әдебиет бойынша жүдар білгір кісі. Әр сапар сол районда өтетұғын уақытта жаңа олимпиада болатын еді, соған мен баратұғын едім. Одан кейін өзімнің ұстазым Асамадинаға Алланбергенов деген ұстазымыз бар. Маған сол көркемөнер тарауды таңдауда солардың үлкен үлесі болды. Оның бер жағында институтта мұғалімімз Аманаға Абдыразақов ұстазымыз болды. Оның бер жағында Нажмандияға Ансатбаевлар, Нажмандияға Мұхамеддиновлер ағалық ұстазын қылды. Өмір жолымызды, өз кәсібімізді таңдауда өзіміздің керек болса осындай бақытлы болуымызға да солардың себепшісі болды олар. Байрам алды оларды шын жүрегімнен құттықтаймын. Сол сіздерге табыстар тілеймін мен Құдайым. Өмірлері ұзақ болсын, көп шәкірттер даярлай берсін. Алдымызда аман болсын демекшімін. Неполат аға, сәулетіңіз жүдә әжайып, мазмұнлы өтті деп ойлаймыз. Ықласпентлеріміз де, сіздің ықласпентлеріңіз де бір өзіне керекті болған мағлұматты ала алды деп ойлаймыз. Міне сондай жұмыстың тығыз уақытында, міне жаңа күн басану алдында біздің студиямызда мейман болғаныңыздан минеттармыз. Бүгінгі басланып отырған күніңіз тек те табысты, әуметті уақиғаларға толы болсын дейміз. Рахмет. Сіздердің істеріңізді сәт тілеймін. Рахмет. Рахмет. Құрылман, расын айтың, айтылған жерге өз уақытында барасыз ба, ямаса кешігіп жүретін уақытларыңыздан бола ма? Мен тән алып айта аламын, уақыт тығыз болғандығы үшін, күнлік режиміміз жүрде көп болғандығы үшін, айрым уақытлары кешігіп баратұғын уақытлар болады. Әлбетте, ол әр кімде ұшырасатын жағдай болуы мүмкін. Көпшіліктің қызықтыратын һәм көпшілік жауап беруде осы құрылмандай болып қиналатын замандастарымыз үшін әзірге мағлұматтарымыз қол келеді деген үміттеміз. Мархамат, тамашалаймыз. Смартфондағы сағаттың дұрыслығына барқұла сене берме. Әрбір бөлме диуанына сағат ілдіріп қойын. Қолыңызға да сағат тағып жүрін. Бұл сізге уақытты сезініп жүруде жәрдем береді. Жұмыс уақытыңыз сағат 9-да басланатұғын болса, сағат тілдері 8-ге жақынласқаннан басылабақ, аяқ киімдеріңізді киіп жолға шығын. Жұмысым жақын, сәл кейінірек барама деп ойласаңыз, кеш қалуыңыз анық. Себебі жолда әр қилы жағдайлар болуы мүмкін. Автобустардың тығылысы, жолдардағы транспортлар. Сол сияқты. Сағат тілдерін алдыға қою барқұла кешігіп жүретұғынлар үшін пайдасыз мәслихат. Сағат тілдерінің қалып қойғанын білсе де, олар кешіге береді.
Лекін кешігуді ұнатпайтығын инсанлар үшін сағат тілерін алдыға қойу ісінің өнімлі болуына жәрдем береді. Негізі кешігіп жүретуі адамлар уақытты надұрыс есаплайды, яғни душ қабыл етуде 5 минут, айнаға қарауда 10 минут кетеді деп ойлайды. Еле уақыт бар деп жүріп, және кешігеді. Сіз аны қанша уақыт кететуінің есаплан, сонда жұмысқа кетуге сағат. Нешеден басылап тайырлануыңыз керек екенін анықлауды жақыннан жәрдем береді. Жұмысқа баратқанда жолдан анау-мынау нәрселер сатып алған жақсы. Егер ол қымбат болса ше, әр кешіккеніңізде қымбатырақ нәрсе сатып алын, бұл кешіккеніңіз үшін жаза болады. Бір-екі мәртелік саудадан кейін кеш қалмайтұғын боласыз. Бүгінгі күн үшін дүзілген күн режесі екі абзалыққа ие. Өз уақытында ұйқылан, өз уақытында тұрасыз. Әр күні жұмысларыңызды бірде уақытта орынлап, арқайын жүресіз. Кешігіп жүрет оңлар үшін әпуайы мектеп қағидасы. Кеште папкіге ертең болатығын сабақларыңызды тайырлап, кітапларыңызды салып қойын. Деп айтатығын жасы үлкенлердің мәслихаты ядыңызға түсті ме? Онда кеште ертеңгі жұмыс күніне тайырланын жұмысқа, яғни айтылған жерге өз уақытында барын. Құрметлі телетамаша көрер, көрсетуіміз және де дауам етеді. Көрсетуіміздің кейінгі мейманы Өзбекстан Республикасы бас министрінің Қоңырат районындағы іспермелер мұражетлерін көріп шығу қабылдау қанасының басылығы Бахадыр аға Шаханов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қош келіпсіз. Әлбетте, бұл іспермелік дәуірдің талабы. Бүгінгі күнде біз мысалы Әр бір шаңырақ іспермен мемлекеттік бағдарламалармен танысатын болсақ та, құласы іспермелерге әр қилы түрлі тарауда һәм хуқуи тарептен, һәм рухи тарептен һәр тарепліме оларды қолдап-қуатламақта. Мысалы, шы жақында ғана ашылған бұл қабылдау қананыңда мақсаты әлбетте іспермелерді қолдап-қуатлау. Бүгінгі күнде Қоңырат районында қанша іспермелер жұмсалып бармақта, олардан көпшілігі қандай мұражетлер келіп түспекте, не су сауветімізді су тәрізді басасақ? Өзбекстан Республикасы президентінің 14 май күнгі су жылдың іспермелік жұмысын қолдап қуатлау, әм қорғау системасын түптен жетілістіру ақындағы пәрманы қабыл етілді. Осы пәрманға муапық Өзбекстан Республикасы бас министрінің іспермелік мұражетлерін көріп шығу қабылдау қаналары шөлкеместірілді. Қазіргі уақытта бұл қабылдау қаналар район қалаларда жұмыс алып барып жатыпты. Бұл пәрманның қабыл етілуіне не себеп болды, не үшін бұл қабыл етілді деген сұрау туылуы мүмкін. Бұл пәрманнан алдын іспермелілерді қабыл ету, олардың мұражетлерін көріп шығудың бірден бір системасы жоқ еді. Бұл болса жүзеге келіп отырған мәселелерді толық қамрап алу, һәм іспермелілерді мұражетлерін оператив шешу. Іспермелілердің машқалалары һәм мәселелерін шешуге 102 қатынаста болу қалатлары бар еді. Кейіннен бар болған системалы машқала дейді, бұл машқалаларды шешу бойынша жұмыслар нәтижелі әмелге асырылмауы, халықты іспермелікке тарту, һәм іспермелік орталығын жақсылау шешу мәселелерін сыпатлы дәрежеде имканият берілмей атырып еді. Кейінен іспермелікті ыраважландыру, һәм сырты инвестицияларын тарту жолындағы тосқынлықларды анықлау, һәм шешу бойынша министрліктер, ведомстволар, атқарушы хакимият органларының жұмысын муафықластырушы тәсіршен механизмі жоқ еді. Кейінен мемлекет әм қожалық басқару органлары басшылары тарапынан іспермелілермен тікелей сөйлесуге, олардың нызамлы талапларын һәм құқықтарын қорғау бойынша жетерлі дәрежеде итибар берілмей атырып еді. Кейінен іспермелілердің мұражетлерімен сілесуде, әсіресе шетел инвестицияларын тарту жолындағы тосықларды анықлау, һәм бар болған бюрократик тосықларды сапластыру бойынша,
Hem sonunda yap, her bir şangarak ispilermen dastürü, hem ispilermenlerden kişi hem orta biznesi ravajlandırığa bağdarlangan baslamaların amelge asıru. Bu prosesge jaslar hem hayal kızlardı kengden tartu, turaklı jumus orınların jaratu, kalk türlü tayfalarının materyalık paravanlığın kütürü maksetinde hakimlikler hem onların başlıları tarafından zarur derecede kollap kuvvetlenmeyi atırganlığından bu perman kabiliyetliğine sebepşi olup de böyleyim ben. Bu ispilermeler, müracaatlerin kabiliyeti, kabullahu kanasının alına koyan maksetleri, vazifaları var bulunur mümkün. Bugün gündeki jümsülev strukturası kanday? Yani yukarıda aytılgan meselelerde itibar kalıp, bu maşgalalar şeşu, əsiresi ispilermelerin, sonun içinde şetel investorlarının, müracaatlerin şeşuydu şükürünü istiru, onların sıfatından operatifliğin asıru, ispilermel ortalığın jaksılau, ispilermelerin nizamlı talaplarının amelge asıru boyunca bu kabul lavkanalarının tikargı vazifaları etip tömendegiler belgilendi. Yani ispilermelik subyektlerinin hem şetelik investorlarda kabul etu. Sonun içinde video konferans baylansı rejiminde hem köşpeli kabul lavlarda ötkeru. Ispilermelik subyektlerinin hem şetelik investorlarının uçuklarının hem onların nizamlı mafilerini amel etuğunu tamilleu. Ispilermelikte aravajlandıruğa toskınlık kılıp atırgan maşkalalı meselelerde anıqlau. Sonun içinde bürokratik tosklardı. Meselen, yer uşaskalarını ajıratu, kreditler beru, hem gaz, elektr, su tarmaklarına jalganı uksağın meselelerdegi toskınlıklardı saplastıru. İspilermenlikte aravajlandıruğa hem şetel investisyaların tartu yolunda tosklardı мониторинг кылып бару, улумалаштыруу, һәм анализлеу. Һәм бул тараудагы низам хуҗетләрен жаңалау, жетилдирүү боюнча усунучлар даярлау. Бул тикарго вазифасы кабыллау гана. Атак, ауызча түрде, жазба түрде, яки болмаса бүгүнкү электрон тарзда сизге кабыллау ханага мөрөҗәт етилди. Бул кай баскычта шешиледи бунун маселеси? Енді бұл парман менен қабылдау қаналарының жұмыс алып бару тәртібі үш басқыштан тұрады. Енді Қоңырат районы мысалында айтатын болсам, енді қабылдау қана жұмыс алып бару үшін іші топар түзілді. Бұл іші топарға Қоңырат районындағы барлық мекеме шөлкемлердің басшылары кіргізілді. Сол қабылдау қанада ісбілерменлерді қабілеті мұражатларын көріп шығу осы іші топар ағзаларымен бірге әмелге асырылады. Мысалы үшін айтатын болсақ, қазір ісбілермелердің көпшілік мұражатлары біздерге кредитлер алу. Жер ұшасқаларын ажырату бойынша көп мұражатлар түсіп атырыпты, ауызша түрде, жазба түрде де түсіп атырыпты. Бұл енді қайсы тарауға тиісілі болса, сол тараудың басшыларыменен сол жуапкер қызметкерлерменен бірге ілажын істейміз. Мысалы үшін кредит ажырату бойынша мұражат түссе, сол қайсы банктен сол ісбілермен есап беті бар, қайсы банкке мұражат еткен алдын, қайсы банкке хүжетлерін тапсырған жаңа бизнес проектілері дейді, сол не үшін кешігіп атырыпты. Сол банктің жуапкерлі қызметкерлермен сөйлесіп, не үшін кешігіп атыр, себептерін бәрін анықлап, сол кредит алу мәселесіндегі мұражатын шешуге әрекет қылып жатырмыз. Енді жер ұшаскаларын ажырату, енді келеді жеке балалар бақшасын құру. Сол бойынша жер ажыратуды мұражат қылып келеді біздерге. Ол бойынша енді райондағы хакимият органдарына кімнің уәкілдігіне тиісілі болса, жер ажырату сол уәкілдік ұйымдардың қызметкерлерімен бірге шешіп жатырмыз әзір. Бахадыр аға, мен совет мұстауамында қабылдаулардың түрлері хақында айтып өттіңіз да, яғни сол тек қана сол бір имараттың ішінде қабылдап қоймастан, ісбермелер мұражатын көшпелі қабылдаулар, яғни халықтың арасына, өздерінің арасына барып
қабылдаулар болып отырғанын, сол сіздерменерге түсіндіру жұмыстары алып барып отқанын айтып отырсыз. Мен Бахадырға бір сұрау туылуы мүмкін. Қандай да бір сіздермен өзінің жұмысын, бизнес планын бастау үшін сол Қоңырат районында бастауды ережелестіріп қойған болса, оған қандай жәрдемдер болуы мүмкін? Бірақ та ол басқа районның тұрғыны. Басқа районның тұрғыны. Енді ол низамда, ямаса пәрманда ол еш көрсетілмеген сол Қоңырат районында жасайтын адам болу керек деген сіздерменікпен шұғылданушы. Ол Қарақалпақстан Республикасы болама, ямаса Өзбекстан Республикасының басқа облыс қалаларынан келіп ам іспілермелік жұмысын сол Қоңырат районында әмелге асыруына болады, сол маңнан тізімнен өтіп, мемлекеттік тізімнен өтіп. Бірақ салық төлеуші сол районның бюджетіне төленеді салық. Біздерге мұражат қылады, енді ол район қала масштабында шешілетін мұражатлерім болады, район қала масштабында шешілмейтін мұражатлерім болады. Ол уақытта біздер не қыламыз? Егер район қала масштабында шешілмейтін мұражатлер болса, біздер Қарақалпақстан Республикасы іспілерменлер мұражатларын көріп шығу қабылдауханасына, уәлаят һәм Ташкент қаласы қабылдауханаларына жібереміз уақытта. Енді ол республика дәрежесінде шешілетін, шешілуі керек болған мұражатлар Өзбекстан Республикасы президенті жанындағы іспілерменлердің құқықтары һәм низамлы мәселелерін қорғау бойынша уәкілге жіберіледі. Іспілермелер мұражатларын көріп шығу қабылдауханаларын шөлкеместіру һәм жұмысын муафықластыру бойынша секретариат бар. Сол секретариатқа жіберіледі, сол маңда көріп шығылады. Район қала республика дәрежесінде шешілмеген мұражатлар. Бүгін әлбетте сізбен сөйлесіп отырып, бүгінгі іспілерменлік тарауы, сондай-ақ міне жақында ашылған бұл қабылдауқаны хақында біз һәм сондай-ақ ықылас пенділеріміз толық мағлұматлар ала алды деп ойлаймыз. Алдағы машақатлы жұмыстарыңызда тасқын табыстар деп қаламыз. Рахмет сіздерге де, жұмыстарыңызда табыстар тілеймін. Рахмет. Менен бізге ажыратылған уақытта өзінің жұмағына жетті. Көрсетуіміз дауымында бізбенен бірге болған тамаша көлерімізге өзіміздің мінетаршылымызды білдіреміз. Берекет ауызбіршілік табыс сізді һәм шаңырақ ағзаларыңызды еш қашан тәрк етпесін. Біз сол нәрсені айтқымыз келеді, досларыңызға һәм уақытта садық болын. Данышпанлар айтқанындай, азанда жұмысқа, кеште өз шаңырағына асыққан һәр бір инсан бақытлы. Жақсы күндерде жақсы тілектермен көріскенше, сау саламат болыңыз. Аман болыңыз.